US News деп аталатын шетелдік басылым бала тәрбиесі бойынша әлем бойынша әр елдің көрсеткішін жариялапты. Ол мақалада Қазақстан соңғы орындардың бірінде. Баланы бауыр ретінде көретін біздің жұрт үшін бұл көрсеткіш қандай дәйектерге сүйеніп жасалады екен? Шынымен жас ұрпаққа дұрыс тәлім тәрбие беріп жүрміз бе? Толығырақ келесі бейнесюжетте. Жеке кәсіпкер төрт баланың анасы 47 жастағы Елмира Шегірбаева шетелдік басылымның пайымен келіспейді. Өйткені жолдас екеу үйленгеннен бастап отбасылық стратегияны ойластырыпты. Алдымен қаржылық тәуелсіздік, сосын ғана балалы боламыз деп шешкен. Я была, конечно, неприятно удивлена. Бұл ақпарат оқығанда қатты таңғалдым. Рейтингті шығарғандар қандай негізге сүйенгені қызық болды. Әдейі мақаланы оқып жауап іздедім. Сөйтсем еліміздегі бала тәрбиесіне әсер ететін гендерлік саясат, адам құқығын сақтау, денсаулық сақтау және білім беру жүйесіне сай шығарылған рейтинг екен. Мен де анамын, бірақ келіспеймін. Адал еңбектің арқасында қарапайым әйелден бизнесвуменге дейін өскен ол өз балаларымды абайдың нақыл сөздері принципімен тәрбиелеп отырмын дейді. Мысалы, балаларын үлкенге құрмет, кішіге ізет етуге, еңбекқорлыққа баулиды. Жалпы қазақ халқы бала тәрбиесіне үлкен мән береді. Тәрбие тал бесіктен басталады деген нақыл соған дәлел дейді қала тұрғындары. Жоқ, келіспеймін. Неге бірінші орында тұр деп айта алмаймын. Бірақ бесінші орындарда тұр. Негізі неге негізден байтқан түсініксіз, мен оған расын айтсам келісе алмаймын. Себебі біздердің қазақтың балдардың тәрбиесі менің есебім бойынша жаман емес, жақсы. Келіспеймін мен, келіспеймін оған. Бәріміз де бала тәрбиелеп отырмыз, балалар біздің айтқанымыздан шықпайды. Жас семьяда ажырасу көп, ер адамдар да тәрбиесіз жоқ. Әрине әйелдер страдайды. Иә, басылым бұндай қорытындыны 8 көрсеткішке қарап жасапты. Оның ішінде білім беру, денсаулық сақтау, гендерлік саясат сияқты маңызды пункттері бар. Бестікке кірген Дания, Швеция, Норвегия, Канада және Нидерландының рөлі белгілі. Бұл елдердің экономикасы өрлеп тұр. Бірақ қылмыс атымен жоқ деген сөз емес. Бір артықшылығы баланы сәби кезінен денсаулығын сақтауға үйретуді қолға алған. Алайда біз олардан кем емеспіз, тек алға жүруіміз керек. Мамандар осылай дейді. Конечно, никогда нет предела для... Дамыған ел деп атап жүрген мемлекеттердің өзінде дамуға шектеу қойылмаған. Сондықтан бұл рейтингті өз еліміз үшін экономикамызда жақсарта түсуге себеп деп қабылдау керек. Меніңше, жалпы рейтингті көтеру үшін балалар құқығын қорғайтын жеке ұйым құрылғаны жөн. Әрі білім беру саласына берілетін серпін тұрақты болу керек. Ілияс Әділбаевтың ойынша осы типтес рейтингті шығару үшін әр елдің тыныс тіршілігімен толық танысу қажет. Оның саяси алғышарттарын толық меңгеру керек. Тәуелсіздік алғанына енді 29 жыл толатын мемлекетті сөгу әркімнің қолынан келеді. Сондықтан осы сынды маңызды тұстарды ескерген жөн дейді ол. Лаура Қуанышқызы, Дана Мырзатай, Аманжол Байғазин,